Volvo компания қызметкерлеріне 24 апталық ақылы бала күтімі демалысын береді деп хабарлайды CNBC. Бұл демалысқа анасы да әкесі де шығалады. Осылайша автомобиль өндірушісі өз абыройын нығайтып, ең тартымды жұмыс беруші болуды жоспарлап отыр. Компания Family Bond бағдарламасын қолға алды. Ол кәсіпорында кем дегенде бір жыл жұмыс істеген қызметкерлерге 24 апта бойы ақылы бала күтімі демалысын беруге бағытталған. Бағдарламаны жүзеге асыру 1 сәуірден басталды. Декреттегі қызметкерлерге олардың базалық жалақысының 80% төленеді. Демалысты бала туылған сәттен бастап алғашқы 3 жыл ішінде пайдалануға болады. Volvo бағдарламаны Швецияның ұлттық заңнамасы негізінде жасалды деп мәлімдеді. Бұл жас ата-аналардың нәрестесін еш нәрсеге алаңдамай тәрбиелеуіне мүмкіндік береді. Саяси ұстанымдар неліктен полярланады және көбіне бір-біріне қарама-қарсы екі тарапқа ұқсайды. Санта-Фе институтының қызметкерлері Plus One журналы тілшісінің осы сауалына жауап беріпті. Мамандардың тұжырымына сәйкес, бейтарап көзқарастағы адамдарға қоғам сенімсіздікпен қарайды екен. Алайда ми мыңдаған қауымдастықтардағы әр адамды егжей-тегжейлі жіктей алмайды және оны есте сақтай алмайды. Сондықтан адамдар айналасындағыларды екі қарама қарсы тарапқа бөлуге тырысады. Қалыпты идеялардың тасымалдаушылары, яғни бейтарап көзқарастағылар, бұл жеңілдетілген жіктеу әдісіне сәйкес келмейді. Яғни екі тарап ішінде бөтен жау болып көрінеді. Осыған байланысты қалыпты және тәуелсіз көзқарастағы адамдар өздерін әлеуметтік саяси процестен тыс қалғандай сезінеді. Өздерін жайсыз сезінуден шаршаған соң олар да уақыт өте келе тараптардың біріне барып қосылады. Нәтижесінде қоғам екі қарама-қарсы ұстанымдағыларға бөлінеді. Зерттеушілердің пікірінше, бұл құбылыс саясатта ғана емес, нәсілдік, гендерлік, тілдік, діни салаларда да көрініс тапқан. Біздің ғаламшарда қараңғы жер қалған жоқ деп жазады Süddeutsche Zeitung басылымы. Мұның бәрі жерді айналып өтетін 3000-нан астам спутник шығаратын жарқын жарықтың салдарынан. Басылым спутниктер шоғыры жағдайды ушықтыруы мүмкін дейді. Мақала авторы Кристоф фон Айхорн статистиканы келтіреді. Әлем халқының 83% бүгіннің өзінде түнде табиғи емес ашық аспанды көреді. Жарықтың ластануына ең алдымен көшелерді, зауыттар, кеңсе және тұрғын үйлерді жарықтандыру ықпал етеді. Кейбір зерттеулер көрсеткендей, жыл сайын жарық диодты шамдармен жарықтандырылған аумақтардың ауданы өсіп келеді. Оған қоса жер орбитасындағы мыңдаған спутник қараңғылықтың жойылуына айтарлықтай ықпал етеді. Астрономдар бұл жасанды нысандар түнгі аспанды шамамен 10%-ке жарықтандыратынын айтады. Қаңтардың басында 3300-ден астам спутник пен ондаған мың ғарыш қалдықтары жерді айналды. Бұл астрономдар үшін үлкен проблема. Жердегі жарық көздерінен аулақ болу үшін телескоптарды үлкен қалалардан шалғайда орналастыруға мәжбүр деп атап өтті неміс журналисі. Кішкентай спутниктердің кластерлері пайда болған кезде жағдай одан бетер нашарлауы мүмкін. Олар телескоптардың 40%-ке дейін суреттерін жарамсыз, сапасыз етуі мүмкін дейді Süddeutsche Zeitung. Пандемия кезінде көптеген адамдар үй жануарларын өсіруді қолға алды деп жазады швейцариялық Neue Zürcher Zeitung басылымы. 2019 жылмен салыстырғанда 2020 жылы ит пен мысық асырап алған америкалық отбасылардың саны 3.6%-ке көбейген. Салыстырмалы түрде алар болсақ, бұған дейін соңғы 10 жыл ішінде үй жануарларының саны жылына орташа есеппен 1%-ке ғана өсіпті. Бұл Morgan Stanley инвестициялық компаниясының сарапшыларының есебі. Өсімнің жоғары болғаны соншалық, мамандар бұл зерттеуін патриархат әлеміне қош келдіңіз деп атапты. Бұл жерде патриархат сөзінің алғашқы буыны пет, яғни жануар дегенге әдейі алмастырылған. Қалаларда, әсіресе мегаполистерде жастар өздерін жиі жалғыз сезіне бастады, дейді ветеринар Шефцик Десольно. Төрт қабырғаға бірнеше апта бойы қамалған адам әрине қасында ең болмағанда төрт аяқты серігі болғанын қалайды. Маманның айтуынша, миллениалдар үй жануарларына көп қаржы жұмсауға дайын екен.